Сегодня мы расскажем вам историю об одном человеке, который всю свою жизнь посвятил воспитанию молодежи, стремился добиться повышения качества подготовки молодых специалистов и трудился на благо страны. Наш видеоролик посвящен памяти директора колледжа Альмуханова Марала Алибековича, талантливого руководителя, отличника просвещения Казахской ССР, почетного работника образования, отличника образования, почетного работника геологии, почетного разведчика НЕДа Республики Казахстан, кавалера ордена Курмет. Это история о плодотворной работе, мечтах, планах и о директоре, который оставил след в сердце каждого выпускника. Тағдырдың жасырулық өз жұмбағы, белгісіз кімнің қашан көз жұмбағы дегендей әр адамның өлшеулі өмір жасы және қиындықтары болады екен. Марал Алибекұлының ғұмыры қысқа болғанмен, өмірі өнегелі әрі мағыналы болған. Бүгін баршамыз жан жүрегімізбен, шексіз алғысымызбен құрметті азамат, нағыз дос, отбасының тірегі, қамқор әке және бәріміз үшін беделді басшы, мәртебелі жетекші Альмуханов Марал Алибекұлын сағына және өмірі мен қызметін құрметпен, мақтанышпен еске аламыз. Марал Алибекович родился в поселке Новороссийск Актюбинской области в интеллигентной семье педагогов, поэтому не случайным был выбор будущей профессии. Марал Алибекович поступает в Житомирский педагогический институт имени Франка. Марал Алибекұлының ұстаздық еңбек жолы сонау 1977 жылдарда Ақтөбе мектеп-интернатында басталған. Өзінің кәсіби шеберлігін, ұйымдастырушылық қабілетін Марал Алибекұлы қаламыздың номер 13 және номер 20 мектептерінде қарапайым мұғалім, кейіннен директор болған кездерін ақ көрсете білді. Марал Алибекович – это директор, руководитель с большой буквы, который любил свое дело, работу, которого уважали ученики, коллеги. Много он сделал и в 13-й школе, откуда вышел. Это одна из старейших в городе школ. Затем для 20-й школы. И, наверное, не случайно его заметили, увидели. И он был переведен уже в сферу, которая считается высшего образования, сферу техникума, тогда сейчас колледжи называется, а техникум. Много руководителей встречаются на жизненном пути, но не все так преданы и влюблены в свою работу, как Марал Алибекович. Стремиться к высокому результату – вот профессиональная кредо Марала Алибековича, которая помогала ему не пасовать перед трудностями. Ему было по плечу даже самые сложные задачи, и даже тогда, когда поручали то, с чем другие справиться не могли. 20 октября 1994 года Марал Алибекович был назначен директором геолого-разведочного техникума, и с этого периода для техникума началась новая эпоха – эпоха Возрождения. 90-шы жылдары кәсіби бағдар беретін орта арнаулы оқу орындары ешкімге керексіз болып қалғаны жасырын емес. Осындай ауыртпалы кезеңде түрлі реформалар қақтығысында Марал Алибекұлы геология саласы бойынша Қазақстандағы орта буынды мамандар дайындайтын колледжге басшылыққа келді. В лихие 90-е, благодаря упорству, энергии и организаторским способностям Марала Алибековича, а также поддержке коллектива, совету верных друзей, были успешно сохранены здания, колледж и учебный полигон «Караульная сопка», который является базой для прохождения учебной практики студентов всех специальностей. Марал Алибекович воплощал в жизнь многие свои интересные идеи и новшества. Кроме того, было восстановлено здание общежития номер 2, долгие годы находившееся в полуразрушенном состоянии. 21 год это общежитие стояло. Здание мы оставили, но занозой в душе у меня, как у директора, были вот эти пустые глазницы окон. А дети в том общежитии жили по 5 человек. А норма поменялась уже с 4 товарищей в комнате, мы жили в общежитии по 4 человека. Поменялась уже на 3 человека. Все условия создаются. Дай Бог, чтобы наш Казахстан процветал. А сегодняшнее открытие – это хороший, добрый знак, что в нашей тяжелой жизни, кризисный период, тем не менее, мы делаем хорошее, доброе дело
для детей. Хотел бы сказать большое спасибо всем неравнодушным людям, которые пришли на наше семейное торжество. Сегодня, благодаря усилиям Марала Альбековича, это общежитие оборудовано всем необходимым. Здесь созданы прачечная и кухня, в которых есть все бытовые приборы. Также создан читальный зал, комнаты для занятий и отдыха. Да, здесь есть все для комфортного обучения. Только учись, как говорят. Марал Альбекович проработал в колледже более 24 лет с коллективом преподавателей. Сочетание требовательности и гуманности позволило ему сформировать надежный коллектив. Преподаватели уходили из колледжа на заслуженный отдых, но и в этом случае Марал Альбекович не забывал об истоках. Всегда заботился о ветеранах и пенсионерах, оказывал им посильную материальную помощь. Они с благодарностью вспоминают о нем сегодня. Что сказать про Марала Альбековича? Он сочетал в себе глубокий ум, широкую эрудицию, отношения очень ответственные ко всему, чем он занимался, и поражало его трудолюбие. Это трудоголик, который просто удивлял своей работоспособностью. Один из поэтов сказал: «Уходя, оставляйте светлый след». И такой светлый след Марал Альбекович оставил после себя, и этот след, конечно, надолго. Он пришел к нам в колледж в трудные 90-е годы, когда образование было на самом низком уровне. За период своей работы он смог отстоять наше учебное заведение как самостоятельное. Он был очень порядочный человек, очень знающий свое дело. Он мог предвидеть все наперед. Он же очень много создал в колледже. Когда я пришла, то всегда старался сделать так, чтобы и студентам было хорошо, и преподавателям. Марал Альбекович был настоящим профессионалом своего дела, грамотным, дальновидным руководителем и неравнодушным человеком. Его всегда заботила судьба выпускников колледжа, их качество знаний и трудоустройства. В 2001 году по его инициативе был открыт отдел профориентации, трудоустройства и мониторинга. Благодаря его настойчивости и трудолюбию колледж подписал договор о сотрудничестве с 250 казахстанскими и зарубежными геологическими компаниями. Это и позволило значительно увеличить набор абитуриентов по всему Казахстану. А главное – обеспечить прохождение студентов производственных практик на 100% и расширить географию трудоустройства выпускников. По его инициативе в колледже было проведено 4 республиканских семинара недропользователей и работников профессионального образования, где обсуждались вопросы подготовки конкурентоспособных специалистов. Вот как отзываются работодатели о выпускниках нашего колледжа. Семипалатинский геологоразведочный колледж репутацию имеет очень высокую среди нефтегазовых компаний. Много выпускников колледжа работают в различных компаниях. Компания Шлюмберже проводит усиленные работы именно по отбору ваших студентов. Качество образования высокое, на высоком уровне, даже сравнимо с университетскими выпускниками. Уровень образования очень высокий в колледже. Мы всегда пользуемся услугами колледжа, всегда специалистов принимаем ежегодно, потому что наиболее мы высоко оцениваем подготовку, знания в колледже. Bien sûr, c'est pour ça qu'on en a. Так как мы работаем в системе урановой отрасли, по сути дела, мы очень довольны специалистами, выпускающимися из данного колледжа, и мы очень рады тому, что они вообще попали к нам, потому что это дает нам возможность работать именно так, как нам бы хотелось. Қазіргі таңда колледж түлектері Қазақстандағы ірі халықаралық компанияларға жұмысқа орналаса алады. Көптеген студенттеріміз шетелде қызмет етуде. Біз геологиялық барлау колледжінің түлектері әлемнің түпкір-түпкірінде жұмыс істейтінін мақтаныш етеміз. Бұл орайда колледж студенттері өмірлік жол, мамандық таңдауда дұрыс бағыт-бағдар берген оқытушылары мен директорға шексіз алғыс білдіреді. Қайырлы күн, Семей геологиялық барлау колледжі студенттері мен ұстаздары. Сіздердің алдарыңызда 2017 жылғы ФК-31 тобының түлегі Айгел Темірлан. Колледжіміздің бұрынғы директоры Әлмұханов Марал Әлбекұлын еске алу қарсаңында тек қана жақсы сәттер айтуға болады. Ол кісінің колледжге деген және студенттерге деген жасаған
жетістіктері өте жоғары. Және соған орай біз ол кісіге мыңда бір рахмет айтамыз. Здравствуйте, меня зовут Амелис Добылова. Я училась в группе ФК-31А, и директором нашего колледжа был Альмуханов Марал Альбекович. Я помню нашего директора как очень ответственного, трудолюбивого и отзывчивого человека. Он очень любил наш колледж и любил свою работу, и прилагал все усилия для того, чтобы наши студенты славились своим знанием. Сәлеметсіздер ме, геологиялық барлау колледж. Мен Қабышева Назерке Амангелдіқызы. Геологиялық барлау колледжіне 2016-2017 жылы оқуға түстім. Ең алғаш оқуға түскенде бізді Марал Әлібекович құшағын жайып қарсы алған болатын. Марал Әлібековичтің бастауымен мен директорлық грант иесі атанып, ағылшын тобына оқуға түстім. Марал Әлібекович біздің оқуға деген ынта-жігерімізді арттыра отырып, өте қатал тәртіпке баулады. Әлі күнге дейін есімде, алғашқы жиналыстардың бірінде ең бірінші орында сендердің тәртіптерін, одан кейін барып білімдерін тұрады. Тәртіп болмаған жерде ешқандай білім болмайды деп үйретті. Бірінші курсты аяқтай бере Марал Әлібекович дүниеден өтті. Марал Әлібековичтің қазасы бүкіл колледж ұйымына өте ауыр соққы болып тиді. Қазіргі таңда 2019-2020 жылы оқуды аяқтаған түлектер Марал Әлібековичтің көзін көрген, және Марал Әлібекович соңғы оқуға қабылдаған студенттердің бірі біз едік. Қазіргі таңда мен Industrial Construction Group компаниясында жұмыс жасаймын. Осы сәтті пайдалана отырып, барлық колледж ұйымына алғысымды білдіргім келеді. Сіздерге көптен көп рахмет. Марал Әлібекұлы өз ісінің нағыз шебері болып білді. Тамаша білімі мен көрегенділігі, барлық істегі белсенділігі оның абыройын асқақтатты. Өз елінің патриоты ретінде мемлекеттік тілде оқитын мамандарды дайындауды жедел қолға алды. Соның нәтижесінде 2003 жылы колледжімізде алғашқы қазақ тобы ашылды. Марал Алибекович шел в ногу со временем, и когда только все стали говорить о важности изучения английского языка, он оставил эксперимент, и в 2011 году были открыты группы с углубленным изучением английского языка по специальностям: геологическая съемка, поиск и разведка месторождений полезных ископаемых и геофизические методы поисков и разведки месторождений полезных ископаемых. Марал Әлібекұлы техникалық және кәсіптік білім беру мекемелеріндегі жан басына шаққандағы қаржыландыру бойынша еңбектің авторы және әдіскері. Особняком насыщенной деятельности Марала Алибековича стоит его участие в развитии технического и профессионального образования Казахстана. Он являлся автором концепции пилотного проекта модернизации технического и профессионального образования в Восточно-Казахстанской области. Благодаря кропотливой работе наших преподавателей, качеству знаний, требовательности и слаженной работе коллектива, наш колледж прославился прекрасными показателями и по праву удостоился почетных званий: лучший колледж Восточно-Казахстанской области, лучшее учебное геологическое учреждение Казахстана и лучший колледж Республики Казахстан. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бірінші дәрежелік дипломымен келесі жеңімпазымыз марапатталады. Шығыс Қазақстан облысының Семей геологиялық барлау колледжі, директоры Альмуханов Марал Әлібекұлы. Дипломом первой степени награждается Семипалатинский геолого-разведочный колледж Восточно-Казахстанской области, директор Альмуханов Марал Альбекович. Все начинания Марала Алибековича направлены на повышение качества образовательного процесса, нацеленные на положительные результаты. Оқу сапасы мен білім сапасын көтеру, ынталандыру мақсатында Марал Әлібекұлы колледж оқытушылары мен пән мұғалімдерінің рейтингісін енгізді. Основная цель рейтинговой системы – развитие педагогического мастерства, проявление творческих и креативных способностей, проведение занятий с применением современных технологий. Диплом лучшему преподавателю 2014-2015 года по итогам рейтинга преподавателей вручается Турусбековой Гульнар Уалихановне. Диплом такой же вручается Мукажановой Миры Жармаковне.
контроля результатов учебно-воспитательного процесса и стимулирования учебы Марал Альбекович ввел рейтинговую систему оценки деятельности студентов. Сами студенты понимают значимость и пользу рейтинговой системы и оставляют положительные отзывы о ней. Ерзат, жеке рейтинг жайлы өз ойын айтып кетсең. Мен бірінші курс студенті болғандықтан рейтингке енді үйренісіп келемін. Қазір кезде көптеген үйірмелерге қатысып, өз рейтингіме балл жинап жүрмін. Марат, что ты думаешь о рейтинговой системе? Рейтинговая система в нашем геологоразведочном колледже отображает не только, как учится студент на какие оценки, но и его активную социальную жизнь в нашем колледже. Лично для меня рейтинговая система важна, чтобы пройти производственную практику в хорошей компании с последующим трудоустройством. Нурбот, что дает тебе эта рейтинговая система? Рейтинговая система в третьем курсе, она дала мне шанс попасть в хорошую компанию. То есть мы набираем баллы в течение 3 лет, и это помогает нам пройти производственную практику. А на 4 курсе наши баллы помогают нам трудоустроиться. По итогам рейтинга десятка лучших студентов получает путевку в столицу нашей республики, город Нур-Султан, а лучшая группа посещает областной центр, город Усть-Каменогорск. Марал Алибекұлы үнемі геология саласын биік деңгейге көтеруді ойлап, кәсіптік оқытуға ерекше көңіл бөлді. Сондықтан да жас геологтардың қозғалысы мен геологиялық кәсіпорындардың ассоциациясын ұйымдастыруға белсенділік танытып, жас геологиялық ұйымдар арасындағы алғашқы қазақстандық олимпиаданың Шығыс Қазақстанда өтуіне ықпал етті. Биыл жас геолог клубының командасы Татарстан Республикасы Альметьевск қаласында халықаралық деңгейде олимпиадаға қатысып, 38 команда арасында жүлделі 10 қатарынан көріне білді. Марал Алибекович всегда поддерживал студентов, их инициативу и участие в художественной самодеятельности. Он всегда был активным зрителем и удивлялся талантам молодых геологов. И они его не подводили. Команда КВН успешно выступала в нескольких городах Казахстана. Творческий коллектив не раз завоевывал гран-при на городском смотре художественной самодеятельности. Биология в Барлам колледже марафонолога. Талантты басшы, ерекше еңбекқор тұлға ретінде Марал Алибекұлы үнемі көпшіліктің құрметіне, геологиялық барлау колледжінің қорғанына айнала білді. Оқытушылар ұжымы қызметтестері, студенттері және ата-аналар қауымы да Марал Алибекұлын тек адами қасиеттерімен ғана еске алады. Профессиональный труд директора геолого-разведочного колледжа по достоинству отмечен многочисленными наградами. В 2016 году был удостоен государственной награды ордена Курмет. Марал Алибекович ушел из жизни в 2017 году. Это невосполнимая утрата. Столько было планов, идей, желаний и надежд. Общественное объединение СГРК ежегодно присуждает денежную премию имени Альмуханова лучшему студенту года, завоевавший первое место в десятке лучших студентов по рейтингу. В память о Марале Алибековиче в нашем колледже установлена мемориальная доска и стенд. Каждый год студенты пополняют аллею выпускников. Ежегодно в честь Марала Алибековича в нашем колледже проводится областная студенческая научно-практическая конференция «Альмухановские чтения», в которой принимают участие студенты колледжей, города и области. В этом году, в связи со сложившейся эпидемиологической ситуацией в стране, она будет проводиться в режиме онлайн. Мы приглашаем вас принять участие, выступить со своей исследовательской работой, проявить себя и, возможно, именно ваша идея войдет в сборник лучших студенческих научных находок. Ждем вашей работы. Результаты вы узнаете в ноябре. И пусть побеждают лучшие. Бүгінгі кеште Марал Алибекұлы туралы жақсы тілектер, еске алу сөздер айтылды. Марал Алибекұлы туралы әлі де айтуға болады. Ешкімге ештеңеде ұмтылмайды. Дегенде осы игі істері, жарқын бейнесі мәңгі есімізде қалады. О Марале Алибековиче можно говорить бесконечно. Много еще недосказанного, много еще не затронутого. Он останется в нашей памяти как образец стойкости, искрящейся жизнерадостности, активности и профессионализма.